2016 жылдың алғашқы күндерінде солтүстік қазақстанды құтқарушылар 5 автокөлікті қар құрсауынан құтқарды. Бұл машиналардың ішінде 12 жолаушы болған. Аталмыш жағдайлар облысымыздың Ғабит Мүстіребов, Жамбыл және Қызылжар аудандарында тіркеліпті. Апатты құтқару жұмыстары қызметіндегі арнайы техниканың көмегімен аудандарда 42 шақырым жол қардан тазартылған. Сондай қазір облыс аумағында 240 жылыту пункттері жұмыс істеуде. Бұл бекеттер әсіресе алдағы демалыс күндері қажет болуы қалуы мүмкін. Өйткені сенбі жексенбіде ауа температурасы -30 градусқа дейін төмендейді деп күтілуде. Если вы все-таки собираетесь выезжать за пределы населенных пунктов, то запасайтесь, конечно. Егер жүргізушілер ауа райының қолайсыздығына қарамастан қала сыртына шығатын болса, онда барлық сақтық шараларын ұстанған жөн. Бірінші кезекте көлігіңізде ақау болмауы шарт. Бұл бастысы. Ал одан соң машинаңыздың багы жанар-жағармайға толы болуы керек. Сондай-ақ жолға арнаған тамақ пен жылы киімдер, термостағы ыстық шай мен байланысқа шығып тұратын телефонда болуы қажет. Келеңсіз жағдайға тап болған солтүстік қазақстандықтарды 112 нөміріне хабарласуын сұраймыз. Мамандар бірден көмекке келеді.